Сәлеметсіздер ме, көрермен? Сіздермен бірге «Сөз түзер» айдары. Болады ма, келеді ме, айтады ма, барады ма? Қазақ тілінің грамматикасында а, е, и жұрнақты көсемшесі арқылы жасалған ауыспалы шақтағы етістікке ма, ме сұраулық демеулігі тіркескенде д, ді жақтық көрсеткіштерін түсіріп тастап айту және жазу нормаға айналған. Ма, ме, ба, бе, па, пе сұрау есімдіктері жалғанғанда, оның алдындағы етістік аяқталмай, көсемшенің а, е, и жұрнағымен бітуі тиіс. Онда дұрысы: бара ма, келе ме, айта ма, бола ма? Мәлімет сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.